Армысыздар, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі ханымдар мен мырзалар, аяжарлы, гөлеңді, керімсал, кербез деп қояйық. Атар таңды шуағымен оятқан жеңешелер, қылықты қайын сіңлілер, баршаңызға қайырлы күн дейміз. Тікелей эфирде сырласайық бағдарламасы оның бүгінгі санының жүргізушісі мен Күнсұлу Тұрғынбекқызы, сіздерменен тікелей эфирде жүздесіп отырғанымызға өте-өте қуаныштымыз. Сонымен бүгін біз өте қазақ қыздары менен қазақ келіндерінің арасындағы аса бір нәзіктікке сырға толы ұрымтал тұстары да баршылық негізінде осы бір әдемі қарым-қатынас жайында, яғни қайын сіңліңмен қалайсың деген айдарлап ат қойдық. Жеңгелерге де қайын сіңлілерге де ортақ тақырып: ақ маңдайлы асыл жеңешем, маған қымбат басың сенің жеңешем. Ол қызыңды ойнатып, ортамызды жайнатып, айдай күліп жүрші сен есен деп жырлайтын біздің қайын сіңлілеріміз бар мекен ортамызда. Сонымен бүгінгі тақырыпты өздерінің өмірлеріменен, өнерде жүрген ер азаматтарыменен байланыстырып, қазақ қыз келіншектеріменен, жеңгелермен қайынсілер арасындағы татулықты ымыраға келуді бітімгершілікке шақыру үшін келіп отырған біздің тұрақты деп айтсам болады меймандарымызбен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Экономист, жұмсақ жүзді жеңгелердің жеңгесі деп айтсам да болады, қазақ өнеріндегі әнші бауырымыз Бағлан Әбдірайымовтың еңдегі отанасы Роза Айтбаева, және де Назерке Сұлтанбек, журналист. Қош келдіңіздер. Қалдарыңыз қалай? Бәрі жақсы. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Бәрекелді, тамаша. Енді сіздерді бекер шақырып отырған жоқпыз. Бір үйдің жалғыз ғана жаңағы еркек кіндіктісінің артынан ерген барлық қайын сіңлілеріне, қайындыларға жеңге болып отырған, сол жеңгенің жолын көрсетіп отырған, ата салттан аттамаған, мына жеңгенің жолын толық меңгерген деп өздеріңізді шақырып отырмыз, өздеріңізді танып отырмыз. Сондықтан оның өзі бір мәртебе деп ойлаймыз. Жалпы алғаш келін болып түскен кездегі мынау қайын жұртпен, қайындылармен, қайын сіңлілермен деген алғашқы қарым-қатынастарыңыз қалай болды? Солдан бастасақ, одан әрі өрбіте береміз. Енді мен алғаш келін болып түскен кезде қайын сіңілімнің сол отбасыға сіңіп кетуімен негізі көмегі көп тиді. Өйткені ол негізі менің жолдасымнан жасы кіші болғанымен жолы үлкен болып тұр менен, өйткені ол әлдеқайда ерте тұрмыс құрған, бала шағалы дегендей. Сол үшін оның жаңағы отбасылық өмірдегі тәжірибесі, көрген білгені молырақ. Ол маған жол сілтеп, айтып, қай жерде қандай туысқан, тіпті таныстырып дегенде керек жерінде. Өйткені сен келін болып түскен кезде көп нәрсені білмейсің, ешкім танымайсың. Сол үшін андай сырласып, керек жерінде құлағыңа сыбырлап айтып жіберетін біреу керек ақ. Сондай кезде қайын сіңілімнің көмегі көп болды. Бірақ енді мен негізі жеңге ретінде арандай қайын сіңілі ретінде тәжірибем көбірек деп айтуға болады, өйткені көп жыл болды қайын сіңілі болып жүргеніме. Және қайын сіңілі болып алғаш рет жеңгем үйге түскеннен кейін біз менің анамның көп көмегі тиді, өйткені анам бірден айтты, біз үйде үш қызбыз, айтты жеңгелеріңе қарайласып жүріңдер, біз басқа қалада тұрамыз, хабарласып тұрыңдар, жалғызсырап қалмасын, жаңа көңіл күйі түсіп қалмасын деп анам айтты маған. Сол сөз мен қатты есінде қалды. Мен кәдімде енді күнде болмаса да, бірақ апта сайын жеңгеме жаңа WhatsApp арқылы хабарласып тұрдым, қал жағдайын біліп тұрдым. Сөйтіп біздің арамыздағы бір байланыс нығая түсті. Қазірге дейін енді қанша жыл өтсе де мен жеңгеммен өте жақынмын. Ешқашан андай сынау деген жоқ. Қашан да бір-бірімізге жақсы туралы тек жақсы ойлап, жақсы бір-бірімізге жақсылық тілеп жүреміз. Ал енді Роза ханым, өзіңіз қалай дейсіз? Білуімізше сіз 4 қайын сіңліңіз бар, иә? Бірден 4 қайын жұрт бар. Жолдасым артынан ерген 4 қыз бала бар. Маған да Назира сияқты өте отбасына келген ең алғашқы көмек солардан тарапынан болды. Қанша келіндік стажыңыз деп қояйын? 11 жыл болады биыл. Қанша жыл? 11 жыл. 11 жыл, бәрекелді. Қайын сіңілдермен 11 жыл тұрдым. Осы 2-3 ай болды.
қайын сіңдерім өздері баспаналы болып, бөлек шыққаны, ұзататын ұзаттым, тұрмысқа бердім, бөлек шыққандарым. Осы 2-3 ай болды. 10 жыл болды. 11 жыл. 11 жыл қайын сіңдеріңізбен бір шаңырақтың астында шай деспей ғұмыр кешіп жатқан жайларыңыз бар. Өзім 2 қайын сіңімді ұзаттым, 2-у мінекі енді бөлек шықты. Ең алғаш келген кездегі, енді төртеуінің мінезі бірдей жібектей деп болмайтын шығар, әр қайсы өз алдына бөлек ұстанымы бар, өмірге деген көзқарасы бар. Қандай жағдайда бізге керегі қазіргі таңда, тіпті қайын сіңілі менен жеңгенің арасын қоя тұрайық, енелер мен келіндер арасында өте үлкен дүдараздықтар бар. Мынау жаңаға ақ маңдайлы, жаңаға ақсамайын, сыйламайтын қазіргі таңда, енді шыны керек, көпке топырақ шашпай қояйық, бірақ ана әке тәрбиесін аздау көрген, көшеде көбірек жүріп қалған қыздарымызға қазір қиындау соғып жатқан ақиқат. Со, біздің бағдарламаның бір несі енді алға қойған мақсаты осы қазақылығымыздан айырылмау, менше ұстанып қалу, менше өздеріңіз сияқты қазақ отбасындағы, қазақ отбасылық институты деп жатамыз ғой, соны сақтап қалу, көрсету, ғибрат ретінде елге таныту. Енді бәрі бір дегеннен, ә дегеннен әрине, менің жағдайым жақсы, қайын сіңіліммен қарым-қатынасын тамаша деп айту, бәрі айтқысы келеді. Оның үстіне тікелей эфир болғаннан кейін. Бірақ бізде ашық әңгіме болсын қыздар, иә, ханымдар. Қандай бір келіспеушілік тұрған жағдайда кім бірінші ымыраға келеді? Қандай қиындықтар көрдіңіздер? Немен жеңілдеттіңіздер? Ерлеріңізбен араларыңыздағы қарым-қатынасқа, татулыққа шақыруда қандай бір жақсылықтар көрдіңіздер? Осы жайында айтып кетсеңіздер. Менің ойымша, әркімге өзі қандай сондай отбасыға түсіретін сияқты келін болды. Солай ма? Иә. Өйткені енді айтады ғой, Алла көтер алмайтын сынақ бермейді деп, сол сияқты. Өзің қандайсың, соған сай отбасыға түсетін сияқтысың. Өйткені, мысалға, менің анам өте қонақжай, қонақ көп шақырады. Жеңгем де қонақ күткенді қатты жақсы көреді. Иә, ал мен ондай қатты енді үйдің шаруасындағыдай қатты көп емеспін. Енем де сондай, екінші анам да жаңада өте заманауи сондай кісі. Сол үшін әркімге негізі өзіне лайық отбасы береді. Мен сол үшін қыздар андай қатты қорқпай, жаңағы тұрмыс құрмаған қыздар қатты қорқпай, өзінің ниетін дұрыстағаны абзалырақ сияқты. Иә, өзінің ниетіне сай береді екен отбасына. Сосын екінші мәселе, жаңа сіз айтып отқан отағасымен байланысты. Отағасына жаңа қандай да бір түсініспеушілік, жаңағы қайын сіңілісімен болсын, немесе жаңа екінші анасымен болсын, түсініспеушілік, бір қандай да бір мәселелер болып жатса, оны отағасына айтып, жаңағыдай наразылық танытудан ешкім ұтпайды. Яғни, әйел адамдар өзара жаңа ымыраға келуі қиын емес. Сол үшін, ал өзің жаңа отағасына оларды жамандап, ешқандай жақсылық болмайды, одан керісінше өзіңе деген көзқарасты, өзіңе деген жылылықты жоғалтып алуың әбден мүмкін. Сол үшін бірінші кезекте жаңағыдай қыздар арасындағы бір ерекше бір байланыс, сондай қарым-қатынас бар, бас ер адамдар түсіне бермейтін сондай мәселелерді шешіп алуға болатын сияқты. Енді ол біздің отбасыда да жаңағы бәрі керемет мінсіз басталды деп айту қиын. Басында әрине болды кейбір мәселелер, өйткені қайын сіңілім барлығы адам өзі істеп жылқы кісіні істеп жүрсіз. Енді ешқандай мен өзім мін тақпаймын, өйткені қайын сіңілім мен келгенге дейін өз үйінде, жаңағы өзінің туған үйінде барлық шаруаларын шешіп үлгерген, үйренген. Ол мен шынымды айтсам ризамын, өйткені біз қалай басқа қалаға оқуға кеттік, болды үйдің шаруасы мамада қалды, сол үйде қалды. Ал қайын сіңілім екі жақты да үлгеріп келген. Сосын бір күні топ етіп мен келдім, жаңағы үйдің бүкіл шаруасы менің мойнымда дегендей. Сол үшін басында соған қатысты болған шығар мәселелер, бірақ мен сыйлық бердім. Қазақтың дәстүрі де бар ғой, жеңгесі қайын сіңілісіне бір сүйікті киімін, көйлегін береді деген, келіп түскен, келін болып түскен кезде. Мен енді өзімдікін берген жоқ, бірақ жаңадан бір әдемі көйлек сатып алып бердім, сыйлық бердім. Сыйлық негізі шынымен қарым-қатынасты жақсартады. Сондай болды бізде жағдай, сыйлық бердік. Ал енді Роза ханым, өте байсалды жан екенсіз. Сізден сұрайын дегенім, ата салтымыз бар ғой негізінде.
әуелден келе салғаным жаңағы бүтен ошақ, жаңағы әулет бөлек деген сияқты. Бірақ расында асылында қазақ қыз келіншектері өзінің жат жұрттық екенін, нағыз жұртына енді баратын білсе керекті. Бірден барғаннан жат екенін сезінбей, сол ортаның баласындай сезінуге не көмек болды сізге? Және де қазақта бір жақсы салт бар. Қайындыларын, ата енесін, бір қайындыларын еркелетіп, айдарлап ат қою мысалы, сіңлеріне мынандай бір сырғалым, шашбауылым, маңдайлым деген сияқты, иә? Осындай бір аттар қойдыңыздар ма? Төрт қайынсыңызға еркелетіп қандай ат қойдыңыз? Айтыңызшы осыдан бастай. Мен енді келген кезде қайынсыңдарым өзімен қатар, алғашқы екеуін атмен атадым. Екі кішісін еркелетемін. Қандай аузыма сөз келеді, ерке қалай еркелеткім келеді, кішісін, қатты кішісін қатты еркелеттім, кіші қайынсыңлымды. Аппағым деп, жаңа алтошым деп солай. Өзіме қалай, қай кезде қалай айтқым келеді, солай атап жүрдім. Негізі ең алғаш келгенде маған ешқандай қиын болған жоқ, өйткені біз өзіміз бір әулетке барғанда қалай бар, солай баруымыз керек сияқты, солай қабылдауымыз керек сияқты. Өзіңді бөтен сезініп, мен өзім басқашамын, мен басқаша үйден келгем деген ой болмау керек сияқты. Маған ешқандай бір ауыр тиген жоқ, шынымды айтсам. Маған көмегі болмаса қыздардың. Ол отбасында көп жаңағы, біз енді әр үйдің өзінің кухнясы бар дейміз ғой. Кім қандай тамақ жақсы көреді, кім нені ұнатады, нені ұнатпайды. Маған сол қыздардың өте көп көмегі сол жағынан болды. Бәрекелді. Осы жерден қазір бір телефон қоңырауын қабылдап үлгерейік, одан әрі жалғастыратын боламыз. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Біз сізді тыңдап отырмыз. Алло, сәлеметсіз бе? Сіздерге алғысым өте шексіз. Қазақстан парламентіне рахмет айтқым келеді. Көптеген сұрақтарға жауап алғаным үшін. Рахмет. Бүгінгі сұрағым, мен қайынсіңліммен өте нашармын, арамызды. Енді былай бір шаттасып өйтіп ұрысып көрген емеспіз. Бірақ енем көп қайынсіңліме арамызды бөледі. Қайынсіңлім өзі екі тұрмыстан шығып, үшінші күйеуіне тиіп кеткен. Баласы бізде, бізді мама әкет дейді. Баласына көп неғылар түсіп, бөледі. Мен балаларыммен оның баласын бөледі. Бұл үшін арамыз өте нашар. Оның баласын оқыты, мен киімдерін жуып өтіптен, мен оған міндетті емеспін. Енем үшін де сол үшін көп ренжісемізші. Бұл туралы қалай арамыз түзеуге болады? Сіздің ол қайынсіңліңіздің баласына деген сіздің қарым қатынасыңыз қалай? Енді баланың кінәсі жоқ қой, Құдайдан қорыққаным үшін қойшы деп көп мәселені кешірем. Енді бала оған дейін неғымайын деп. Бірақ енді көңілімде көп, сұрақ өте көп. Реніш көп, енеме де қайынсіңліңіз. Жақсы. Рахмет сізге. Бізбен кер байланысқа түскеніңізге мейлінше қазір жауап беруге тырысайық. Ал ханымдар, не дейсіздер? Роза ханым, тәжірибесі көбірек, сіз кеңес беріп тұрыңыз. Енді сізге берер кеңесім, біріншісі өзіңіз өзгердіңіз, өзіңіздің ниетіңізді өзгердіңіз. Сол қайынсіңлім келді, енді ол кісінде тұрмыстан шығып келді, көңілі жарым. Былай айтқанда баласын тастап кеткен көрінеді, ол кісі үшінші рет тұрмысқа кіріп кетті. Үшінші рет тұрмысқа кіріп кетті. Енді сіз өзіңіз баласын, өзіңіз баласындай қабылдап, бірінші өзіңіздің ниетіңізді өзгертсеңіз, қайынсыңыздың сізге деген қарым қатынасы өзгерген, сосын өзіңізде байқайсыз. Сіз іштей соған бір ренжісіңіз, баласын мен бағып жатырмын, мен қағып жатырмын деген нәрсе ішіңізде тұр. Содан сіздердің қарым қатынас, оны енеңіз де сезеді сіздің сондай қарым қатынасыңызды. Енеңізде араңызға сондай қайынсыңды, балаңа олай жасап жатыр, былай жасап жатыр деп, барлық мәселе сол қарым қатынаста болып тұр қазір сіздерде. Егер сіз қайынсыңызге қазір жақсы ниетпен, баласына жақсы бір тәрбие беремін, өсіремін деп өзіңізге алдыңызға мақсат қойсаңыз, қайынсыңыз сізге алғысын айтып келеді бір күні, осындай баланы тәрбиелеп бергеніңізге деп. Кеңес айта алмайтын шығармын, бірақ бір құрбым бар осыған ұқсас жағдайда. Ол құрбыма бір риза болатын, өзі жұмыс істеп, өзі отбасында мүшелерін барлығын көңілін табуға тырысады.
жаңағы қайна сіңілісі емес, қайна әпкесі бар, дәл солай балалармен. Бірақ оған келін ретінде бәрі 100% риза. Өйткені ол өзі сондай ашық жарқын, қашанда позитивте жүретін қыз да. Ол дәл сол жаңағы ені отбасына жаңағы нұрын төгіп жүреді деп айтуға болады. Өйткені жаңағы қайынапкесін, балаларын, сыйлықтарын алып береді, өз балаларындай тең көреді. Қайынапкесіне де сыйлықтар жасайды, қашанда жылы сөйлейді. Сондықтан оған жаңағыдай жауабы да дәл солай болып жатыр. Менің ойымша осыны үлгі ретінде қарастыруға болады. Өзіңіз жылы сөйлеп, өзіңіз жақсы әрекет жасасаңыз, солай жауабы да дәл сондай болатын сияқты. Жалпы Қазақ отбасы институтында жеңге менен қайын сіңілінің орны бетіп қатты айшықталып айтпаса да, әдемі орағытып келіп айтады, қызым саған айтам, келінім сен тыңда деген сияқты. Жалпы жеңгенің орны, қыздың орны. Әр түрлі жағдайлар болып жатады. Тіпті әулетім менікі, менің әулетіме келдің деген сияқты, анасымен бірге қосылып, әміретіп жүретіндер болады. Орны жоқ, жаңағы үкім беретін де қайын сіңілер болады. Бұндай жағдай бар, жасыратын емес. Бір кездері менің жеке инстаграм парақшама қайын сіңлісі, қайын апасы, енесі бәрі қосылып, үйге келіп түскен жас келінді сойып салатын. Сондай да жағдайлар бар. Бұл қазақ отбасы үшін өте ауыр жағдай негізінде. Біз бұлай бетін сипап, бізде бәрі тамаша, бізде бәрі керемет, асыл жеңешем, жаңағы күнім жеңешем деп отыра беретін болсақ, біздің ауруымыз жаңаға не істемейді. Ал не дейсіздер? Қыз өскен кезде сен ертең қонақсың деп тәрбиелеу керек дейді ғой қызды. Сен ертең бұл үйде қонақсың. Ертең сен басқа үйге барып өзіңнің жаңағы тамырыңды кеңге жайып сол әулетте өсесің, өнесің деп. Мен ойлаймын, мен де екі қыз тәрбиелеп отырмын. Қазір қызыма айтамын 10 жасар, сен қызым ертең тұрмысқа кетесің деп. Қыз өзі сезінбеу керек, ол әулетте қалам, мен осы әулетте билеймін деп. Мен өзі ойым солай. Балаға, қыз бала өсіп келе жатқанан, сен ертең қонақсың қызым. Ертең сен басқа әулетке барасың деп тәрбиелеу керек сияқты. Сонда қыздың ойында бұл әулеттен ол ертең басқа жаққа ұшатын, өзін осы ұядан сезініп жүреді. Ертең келген жеңгесіне де ешқандай нәрсе, өзіңіз айтпақшы жаңағыдай, әмірін жүргізбейді. Келген жеңгесінде осы әулетте тамырын жаяды, осы жеңгем деп солай қабылдайды деп ойлаймын. Тәрбиеге, мынау бала кезден баланың тәрбиесіне қарау керек сияқты осы жағында. Мен де келісемін, шынымен ана тәрбиесінің орны өте үлкен. Ана қызының құлағына жаңа кішкентай кезінен құйып өсірсе, шынымен ондай жағдаймен ойша орын алу мүмкін емес. Өйткені қыз бала солай қалыптасады, түсінеді, қалай болу керек, жаңа жүйені түсінеді, иерархияны. Сол үшін ананың тәрбиесі өте маңызды. Жақсы. Жалпы жеңге анадан кейінгі сыйласатын, сырласатын, кейде тіпті анаңа да айта алмайтын өте бір нәзік сырларыңды аманат етіп жеңгеңе айтатын кездер болады, иә? Қыз үшін жеңге деген анасынан кейінгі, енді қазақта бір сөз бар, жарты анаң деген сияқты, иә? Дәл осындай қарым қатынас болу үшін жеңгесі менен қайын сіңілісінің арасында осындай татулық орнау үшін жеңгесіне қандай қасиет керек, қайын сіңілісіне қандай қасиет керек? Мен енді қайын сіңілі ретінде жақсырақ шығармын, сол үшін жеңгем біз басқа қалада тұратындықтан келген сайын, бұрын анам біз келген сайын үлкен жаңа кішігірім отбасылық той жасап, дастарханды керемет жайып, бүкіл біз жақсы көретін тәтті тағамдарды дайындап қояды. Қазір мамам жаңағы демалып отырады, жеңгем соның барлығын. Оны ешкім айтпайды, міне осыны дайында, осылай істеуің керек деп айтпайды. Ол бізді қайын сіңілілерін келетіне қуанып, өзі осылай келе жатыр ғой, алыста тұрады ғой, осылай күшті дастарханмен күтіп алайыншы деп, өзі шын ниетімен күшті дастархан жайып қояды бізге. Біріншіден шынымен жаңағыдай сіз айтқандай екінші ана деген сезіледі. Екінші нәрсе ол
мен тұрмыс құрғанда жаңа ұзатуым үйде болды ол кезде карантин кезі. Бір жағымнан өзімнің жалғыз жеңгем ұстады. Сол маған бір күшті өзімді сенімді, күш берді, күшті сезінуге көмектесті. Өйткені әдетте енді ұзатылып бар жатсың, ары қарай сенде өмірің жаңа кезеңі басталады, қалай болатынын білмейсің деген сияқты енді кішкене қорқыныштар болады ғой. Ал мен жеңгем бір жағымнан қолтықтағаны маған күш берді деп ойлаймын. Өйткені мен жыламай, жаңағыдай еш дірілдемей күшті бардым, күшті жеттім жаңағы ақ жолдың соңына дейін. Өйткені мен ойымша ол шынымен өте қатты қыз баланың өміріндегі бір қатты қобалжитын сәті. Бірақ мен өзім туған жеңгем, өзім үшін жылы ыстық адам бір жағымнан ұстағаны маған қатты көмектесті. Осы сәттен ақ түсінуге болатын сияқты жеңгенің қаншалықты маңызды, қаншалықты сондай өзің өміріңдегі шынымен кез келген сәтте саған қолдау көрсете алатын адам екенін түсінуге болатын сияқты осы сәттен ақ. Жақсы. Жалпы кішкентай қайын сіңлілер болады, иә? Қазір отбасын әртүрлі жағдайда құрып жатады. Енді ғана қарындасары бой жетіп, енді ғана ер жетіп, оң солын танып, қыз баласы ретінде енді ғана өзінің ойын қалыптастырып, алғашқы ғашықтық сәттер дейміз. Болмаса тіпті қайын сіңлінің балабақшаға барып жүрген қайын сіңлісі бар, үйге де тап болып жататын жеңгелердің жолы бар, жөні бар демекші, иә? Жалпы өзінің әке-шешесі бар ғой, тәрбиелеп алар деп қолды бірақ сілтеген жөн бе? Жоқ әлде сол қайын сіңлісінің тәрбиесіне енесіндей жаңа анасындай ат салысып отырған ләзім бе? Қайсы дұрыс, қайсы бұрыс? Мен ойлаймын, бұл жерде қайын сіңлісін өзінің тәрбиесін өзінің ақылын айтып отырған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені ол да анасы ғой, былай айтқанда екінші анасындай болып кетеді ертең. Менің өзімнің әкемнің 5 қарындасы болды. Менің анам, апам осы 2 жыл бұрын марқұм қайтыс болды. Қазір әпкелерім менің анамдай көреді, жеңгесін анасындай көріп, сіз анамның орнынансыз деп қазір келіп, сол анам келгенде сол қайын сіңлілері кішкентай мектепте оқыған, 5 жасар 6 жасар болған. Ал қазір әпкелерім анасындай көреді, бар сый-сияпатын алып келеді, апамның орнына сіз деп. Мен ойлаймын, соның бәрі сол кішкентай тәрбие, сол бала кезден қалыптасты. Сол кезде жеңгелік қамқорлығын көрсетті, анасындай болды. Сол анасы кеткеннен кейін орнына ана болып отыр деп ойлаймын қазір анамды. Сондықтан мен қаштап бұл жерде үлесін қосу керек. Сіз не дейсіз? Менің енді қайын сіңілімнің қыздары бар. Сіз сол қайын сіңіліңіз туралы жеңге ретінде айтыңызшы. Қайын сіңілімнің қыздары бар, олар келіп тұрады. Және мен келін болып түскеннен бастап олар үшін мен андай бір идеал тұлға сияқтымын. Өйткені олар жаңағыдай жеңге жеңге деп жаңағы жүздері жарқырап, жайнап, көздері жайнап тұрады. Өйткені енді олар менің жолдасымды қатты жақсы көреді бала кезден. Сол үшін мен жолдасымның келіншегі олар үшін енді бір керемет тұлға болып тұр ғой. Сондай көзқарас жаңа балаларда сондай көзқарас болғасын маған, мен соны қатты уайымдаймын. Жаңағыдай олардың алдында сондай мені керемет көріп тұрған кезде мен олардың алдында түсіп қалмайын, жаңағыдай не істемейін, пікірлерін өзгертіп алмайын деп соны уайымдаймын. Бірақ енді олардың тәрбиесіне мен араласам деп айта алмаймын, өйткені оның ата анасы мүмкін олардың бағыты бөлек, олардың өздерінің ұстанымы бар тәрбиесінде дегендей. Бірақ біздің үйге келген кезде егер бір белгілі бір сұрақтар қойып жатса, қандай тақырып та болсын, сұрақтары көп болады енді балалардың, сұрақтарына мен қашанда жауап беруге және андай қойшы мен қолым бос емес демеуге тырысамын. Өйткені олар менен шынымен күтеді жақсы жауапты, және менің жауабым оларға шынымен әсер етуі мүмкін. Қандай да бір мәселеде олардың пікірін қалыптастырып жіберуі мүмкін сол жерде. Сол үшін мен барымша, білгенімше және дұрыс жағынан оң пікір бір білдіруге тырысамын оларды, және көңілін қалдырмауға тырысамын. Жақсы. Жалпы барлық отбасында бірдей мысалы намазхан емес деген сияқты, барлық отбасы хақ жолында емес деген сияқты, кейде мұсылмандықтың есі мұрнына бармайтын отбасылар болып жатады. Кейде 5 уақыт намазы бар жаңағы, кейде тіпті керісінше өте мықты тақуа қайын сіңлілерге көшеден келген бір жеңге жаңағыдай бір қолапайсыздық тудыратын жағдайлар болады, иә? Осыған қалай дейсіздер? Осындай жағдайда не істеу керек мысалға? Мысалы қайын сіңлісі өте жақсы,
тәрбиесі де мықты, әке көрген оқшанар, шеше көрген томпшер дейді. Жаңағы әйер баласына, ер азаматқа деген құрметі бөлекті. Ал жеңгесі келді, жеңгесінен өнеге алам деді. Бірақ оның ұстанымы да, тәрбиесі де, бәрі басқаша. Осындай жағдайда не істеу керек жалпы? Енді жаңа Назира айтпақшы, әркімнің өзі өзі қандай сондай отбасыға барады ғой, енді ондай жағдайлар болып жатқан шығар. Басқаша жағдайлар болады, оның барлығы сынағы сол жағынан да келіп сынағы сол жағынан да келіп жатқан шығар. Иә, енді егер қайынсіңлісі өзі сабырлығын сақтап сондай бір өзінің ұстамдарын көрсетсе, может жеңгесі соған қарай ыңғайланатын шығар. Ықпал ете алады ма? Ол өзінің адамның санасына байланысты деп ойлаймын, тәлім тәрбиесіне байланысты деп ойлаймын, мынау қаннан келген тектілікке байланысты деп ойлаймын. Барлық нәрсе қанмен келеді ғой, тәрбиемен келеді. Ол шыққан әулетіне байланысты. Ол үлкен әулеттен шықса, ол жеңге көрген болса, ол қайын сіңлі көрген болса, ол өзінің көргенін жасайды деді ғой барған жерінде. Сондықтан шыққан әулетке де көп нәрсе байланысты деп ойлаймын. Бізде WhatsApp желісіне, Telegram желісіне сұрақ келген екен. Сәлеметсіздер ме? Жеңген басында керемет әдемі еді. Мінезі де көркем мінез дейсіздер ғой, сол сияқты еді. Бірақ араға ай салмай жатып өзгерді. Үйіміздегі татулық та бәрі де кетті дейді. Не істейім дейді, және де екінші бір сұрақ келіп үлгірген екен. Женгелер қатал болмаса ғой деген бір арман бар екен. Кішкентай қайынсыңдар. Кішкентай қайынсыңдар ғой деймін, ал не дейміз енді? Негізі бақытты әйел, бақытты отбасы деген рас нәрсе. Өйткені әйел бақытты болса, шынымен жан жағындағылардың бәрі, сол отбасы мүшелерінің барлығы бақытты, күлімсіреп жүреді. Енді жаңағыдай ситуацияда мен ойымша ол өзінің мүмкін ер азаматының қарым қатынасы өзгерген болуы мүмкін. Өйткені егер оның ер азамат жаңағыдай көңілін түсіретін нәрселер айтып жүрген болса, немесе істеп жүрген болса, ол әйел әрине ол жаңағы қаншалықты банально естілсе де, бірақ әйел адам гүл деген ол рас нәрсе, оған қандай күтім жасайсың, шынымен солай, немесе ары қарай жай қалады, немесе солып қалады дегендей. Сол үшін мүмкін жаңағыдай ситуацияда өзінің ер азаматы дұрыс қарым қатынас жасамай жүрген болуы мүмкін. Мүмкін сол өзінің жолдасымен байланысты дұрыс ұстау керек шығар. Сол кезде ол әйел қайтадан өзінің бұрынғы қалпына түсіп күлімсіреп, басқа отбасы мүшелері де бұрынғыдай бақытты қуанып жүретін болар. Жақсы, бәрекелді. Ал енді мына жеңгесі мен қайынсіңлісінің арасында енді қайынсіңлісінде жат жұрттық болатын ақиқат. Жеңгесінің тәлім тәрбиесінің жылылығын алып үлгерсе, ол бір ғажап ғанибет дүние. Ал енді қайынсіңлісі енді жас кезінде көзсіз көбелек қой барлығы, кейде әлгі уақытша сезімнің махаббатқа деген сияқты сондай бір сезімдерге алданып жататын болады, қанат үгемесін, өмірі ойран болмасын деген сияқты. Мына болашақ жар таңдауда жеңгесі қаншалықты рөл атқару керек, қалай таңдайды? Қыздың мысалы жүрегінің қалауы бөлек болып, бірақ жеңгесінің көзі көрген болып, көкірек көзі ашық болса, ол жаңа болашақ күйеу баласының өте дұрыс емес, жаңағы жеңіл жүрісте өмірді арзан ойлайтын сондай екен танып біліп жатса, қалай райынан қайтара ма, жоқ әлде қалай болады жалпы осы жағдайды? Негізі әдеби шығармалардан және тарихымыздан білетініміз ол жеңгелер қашанда қайынсіңлісінің жаңағы жар таңдауына, жалпы жүріп тұруына қатты әсер еткен, ақылдасқан көп. Және тарихтың жаңағы дәлелдеп тұрғаны ол көп жерде әртүрлі жеңгелер бар. Дұрыс жолға сілтейтіні де бар, өзінің пайдасын ойлап басқа жағында мүмкін қайынсіңлісіне дұрыс емес ақыл айтатындары да болған. Сол үшін әрине мен ойымша жар таңдауда жеңгесі үлкен рөл атқару мүмкін. Бірақ менің бір өмірде бір ұстаным бар, барлығы бірдей болуға міндетті емес. Мысалға менің отбасылық өмірде, жалпы өзімді дамытуымда, басқа мәселелерде өзім принциптерім мен ұстанымдарым болуы мүмкін. Бірақ менің қайынсіңілім дәл мендей болуы, немесе мен дәл қайынсіңілім сияқты ойлауым сондай болуы міндетті емес. Әркімнің өзінің таңдаған жолы, өзінің бағыты бар, өзінің ұстанымы бар, және ол соны дұрыс деп санайды. Сол үшін менің ойымша бұл жерде бір андай сондай бір қатты нәзік бір нені жоғалтып алмау керек сияқты, яғни қатты кетпеу де керек, бірақ егер ақыл керек болып жатып, жаңа нұсқау керек болып жатса, өзінікін айту керек сияқты. Яғни әрине ол жерде шын жанашырлық
тұрғысынан айтылса. Ал, бірақ қатты кетпеу де керек сияқты, өйткені женгесі мен қайын сіңілі бірдей болу, және бірдей өмір сүру, тұп-тура бірдей форматта өмір сүру мүмкін емес, және олай болу міндетті де емес. Ондай жақсы емес хабарды естуден қалай бетін әрі қылсын, бірақ дей тұрған менде ұзатып салған, кеше ұзатып салған қайын сіңілісі сыйыса алмай кері қайтып келетін, ажырасам деп отырып алатын жағдайлар болады. Осындайда жеңгелердің атқаратын ролі қандай, не істеу керек? Мысалы, сіздер үлгілі жеңгешелерсіздер, иә, бірақ бәрі бірдей ондай емес. Қазір екі даудың ортасында басы шақшадай, басы шарадай болып отырғанда жеңгелер болуы көрермендер ортасында мүмкін, иә? Не деп айтасыздар? Енді қазір біздің қоғамымызда өте ауқымды тақырыптардың бірі ғой қазір қыздарымыз қайтып келуі. Былай айтқанда, мысалы, сіздер құлағына құйып жүресіздер, артына қарама дейсіздер, барған жерде тастай батып содай сың дейсіздер, кері келіп әулетіміздің ағаңның абыройын төкпе дейсіздер, оны құлаққа құйып жатқан қайын сіңілі жоқ. Бір күн күйеуі жаңағы дікін деп қаншысын бір көтерсе, қабағын бір шытса, соған шыдай алмай сынып кететіндер болады. Не дейсіздер? Өздеріңіз жақсы шыдайсыздар ма жалпы ондайға? Аллаға шүкір ондай емес. Сонда жібектей жіп жұмсақ майда ма не? Енді кезілген отбасы болғаннан кейін түсінбеушілік болады. Саяқ сарламай тұрмайды дейді. Ол әрине ол отбасының мүшелеріне де әсер етеді. Әсер етпей қоймайды. Сезіледі, көрінеді бәрі. Бұл жерде отағасымен арадағы салқындық, мынау сіздің артыңыздан сізді қатты сүйіп еркелетіп келе жатқан қайын сіңілеріңізбен араңыздағы қарым қатынасқа сыза түсіре ме жалпы мысалға? Енді бұл жерде де байланысты мынау біздің тәрбие деп жатырмыз ғой. Ондай отбасылар да бар. Мысалы, мен өз отбасымда менің қайын сіңілерім еш уақыт араласпайды ондайға. Олар көріп тұрса да просто үндемейді. Үндемейді. Менің қайын сіңілерім еш уақытта келіп бар, менің осы енді отбасы болғаннан кейін бәрімізде болады ғой, саяқ сабырламайды, бірақ келіп араласқан емес. Немесе мен сөзім сөйлеп, немесе жолдасым сөзім сөйлеп, сабырлық сақтайды. Енді ерлі зайыптың арасында есі кеткен сөйтеді дейді ғой. Екі жас өзі шешіп алу керек барлық нәрсені. Ақылыңды айту керексің, бірақ жастардың өзі шешкені дұрыс. Сен бүгін бір ақыл айтасың, ол ертең екеуі жарасып кетсе, сен ұятқа қаласың. Сондықтан екі жастың арасы өздері шешілу керек деп ойлаймын. Әрине, жеңгелік ақыл бар, анау опыт бар дейді ғой қазақта. Опыт бар жеңгелердің ақылын тыңдаған әрине дұрыс, бірақ негізі екі жастың өзі шешу керек деп ойлаймын. Өйткені оның арасында не болғанын сіз де мен де білмеймін. Біз қыздың сөзін сөйлейміз да, қыз енді маған олай жасады, маған солай айтты деп, біз бірақ ар жағын білмейміз. Ал ұрыс бір жақтан болмайды, ол екі жақтан шығатын дүние. Сондықтан екі жастың өзіне қосылдыңдар ма? Бізді бұрын солай айтушы еді ата-бабам. Болды, өздерің ары қарай қайтып келмеңдер деп. Өз қотырларыңды өздерің басады. Иә, бізді солай тәрбиеледі ғой. Аллаға айналайын деп па? Иә, қайтып келмеңдер болды. Өзің таңдадың, өзің кеттің деп. Сондай нұсқаны ұстану керек деп ойлаймын. Жақсы, хош келдік. Ал егер мінезі өте нашар қайын сіңілі болса, ондай қайын сіңілермен қандай қарым қатынас жасамақ керек? Енді мен өз басымда ондай болмапты. Енді сіздердің ғана бастарыңызды айтып отырғанымыз жоқ. Сіздерді көпке үлгі болсын деп шақырып отырмыз. Ақыл кеңестеріңізді айтсаңыздар, ондай орында болмай ақ қойыңыздар, бірақ дәл сондай орында жүрген өздеріңіз сияқты жеңгелігін атқарып жүрген қаншама қазақтың қыз келіншектері бар. Айтып отырмыз ғой жаңа, өте қиын жағдайда қалып жататын жағдайлар болады. Күйеуге шығып кетуіне тезірек әрекет ету керек қой. Күйеуге шығып кетуіне ме? Қайын сіңіліңе. Шынмәнінде бізді негізі айтамыз ғой, біздің дініміз мінсіз, біз мінсіз емеспіз. Сол сияқты бізді ислам қашанда көркем мінез дегенді ең бірінші орынға қояды қашанда. Мен өмірімде көзім жеткен нәрсе, кез келген жағдайда ол отбасы да болсын, басқа қоғамда болсын, көркем мінез қашанда құтқарады.
кез келген ситуациядан шығарады көркем мінез. А көркем мінезде ұдайы ұстай алмайтындай жағдайлар болжады. Болады. Өте қатты ашуға, болығып, тұншығып, неге бұлай емес, неге түсінбейді деген сияқты жағдайлар болжады. Сонда сәтте не істемек керек? Енді күйеуінің әділдігі маңызды сияқты бұл мәселеде. Өйткені егер өзінің жан жолдасы әділеттілік танытып, жаңа өзі барлығын түсініп, сөйтіп жатса, әрине ол жаңағыдай кекілжінге, арадағы үлкен бір жанжалға жол бермейтін сияқты. Бірақ көбінесе енді ер адамдар араласпайды ғой әйел адамдарының арасындағы нәрсеге. Әрине қиын, егер өзі бір шаңырақ астында тұрып, оған қосып мінезі өте ауыр қайын сіңілі болса, тек ала жеңілдігін берсін деймін ондай отбасыларға. Өйткені оның шешімі әрине тек шыдап беру шығар және қандай да бір ситуацияларда жаңағыдай көркем мінез танытып, көмектесуге тырысу. Оның қандай проблемалары бар, сол тұсынан жолын табуға тырысу. Мысалы, әркімнің проблемасы өзінің бас ауыртатын нәрселері бар ғой, мысалға өзінің бір комплекстері бар адамдардың. Сол комплекс жағынан жаңа соны жеңуге көмектесіп, жалпы қандай жерінде оның қай жері ауырады дегендей, сол жағынан табуға болатын сияқты жол. Көңілін табу керек. Көңілін табу керек. Қызық қой енді ол. Керде жағдайлар болып жатады. Қайынсыңсыз нашар емес, керісінше ағасынан да жақын, ағасынан да аса қамқорлық танытатын, адалдығын сақтайтын, ешқашан сатпайтын, сырына адалдық танытатын, сондай да анасынан, анасындай көретін қайынсыңлер болады. Оларға не айтасыздар? Керемет. Онда қайынсыңыз айы, керемет ол. Айбәт, иә. Деп қойды. Жақсы. Енді айттық қой жаңа, жеңгесі айтқан ескертпелерді дұрыс қабылдамай, өзінше бір ой пікір тоқып алып, соның желісіменен романдар жазып кететін кейде қайынсіңлер болады. Ол маған бәсе сол кезде қырынға бақтанытқан кезде сол екен ғой бұл деген сияқты. Сондай өзімен өзі жаңағы мәміле не жасап қоятын адамдар болады кейде, қайынсіңлер болады. Бұндай жағдайда не істемек керек? Сен түсіндіре алмайсың оған. Бұл былай емес, былай болған еді жаңағы сырғалым. Сен мені дұрыс түсінбедің дегенге, мына айтқан сөзге түсінбейтін адамдар болады, онда қалай болады? Жалпы ол әйел адамның табиғатына сай нәрсе сияқты. Біз көп көп болады ғой ондай жағдайлар. Өзің бір нәрсе ойлап тауып аласың да, сосын соған сай жаңа детальдарын құрастырып, өзің толықтай соның картинасын шығаратын кездер жиі болатын сияқты. Ол өзің күйеуіңмен қарым-қатынаста да, құрбыларыңмен қарым-қатынаста да. Меніңше ол әйелдің табиғатына сай нәрсе. Бірақ көп жағдайда негізі ашық сөйлесу, мәселен, мән-жайын жаңағыдай алысқа кетпей тұрып, тереңге кетпей тұрып шешіп алу негізі көмектеседі. Біз көбінесе жаңағыдай бір жағдай болуы мүмкін, кикілжің болуы мүмкін, сосын екі жақ үндемей бұлданып жаңағыдай жүріп, ары қарай әркім өз өзімен бір нәрсе, бір басқа бір оқиға ойлап табуы мүмкін де өзінде. Бәрекелді. Ал егер ашық сөйлескен жағдайда ондай болмауы мүмкін. Бәрекелді. Тамаша. Бізде тікелей эфирдеміз. Телефон қоңырау бар екен. Қайырлы күн, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Менің есімім Жанна Пролат. Өте қуаныштымыз. Осының өзі екінші рет хабарластым Қарағанды облысынан. Жақсы, бәрекелді, айта қойыңыз. Мен қайынсіңлім емес, мен үш қайынатам бар. Оу, бай екенсіз. Сол кісілермен арамыз өте шынтай дегенде нашар. Кейде мен ренжітіп аламын, кейде олар мені ренжітеді. Жақында мамам енем қайтыс болды ғой, соған қырқым берді. Қара шаңыраққа істеген жоқ. Түгел тұратыптың бәрі көрші қайнапам бар, ең кіші қайнапам. Сол кісінің үйіне апарып, сол кісінің үйіне жасады. Бұл енді мен тікелей айттым, неге осы үйден мамамның сүйегі шықты, осы үйден бәрі болды, неге осы үйге жасамадыңыздар десек. Шаруаң болмасын, алдыңды жап, көп нәрселер, ренж, көп сөздерді айтады. Одан кейін шындықты айтсам, жаңағыдай алдымды жауып тастайды. Сондай, ал егер де айтпаса, ішінде тұрады да жаңағындай. И сол ішінде мысалы күйеуіммен ренжісіп қалатын кездерім болады. Жаңағындай. Енді түсіне алмайтын негізім осы жақында ғана болды қатты. Әлі күнге дейін сол реніштің мені басылмай жүр. Шынтып айтып мені ауыздарына келгенін айтады жаңағындай. Сен байбаусың деп жаңағындай кешіріңіз енді жаман боқтап алса сөйтіп боқтап та жіберген
кезлері болды. Жаңында шындықты айтса, аузын жап, аналысын, мұналысын деп. Еді келіп, столдың басына келіп, дұрыстап сөйлесін келіп, менен не қалайсыздар, неге етіп сөйлесіздер деп айтқым келіп, но бірақ тыңдамайды. Мен сөзімді олар қабыл алмай ма, әзі мені несінбей ма, мен соны қатты, не түрлім, әрі күйімді ренжіп, күйімен де кешеді ренжіп, нет, алдым. Жаным, сол жүрегіңіз сондай жұмсақ екен, қатты толқып тұрсыз. Алладан дұға қылыңыз, сабыр етіңіз, бәрі жақсы болады. Сіздің тап-таза жүрегіңіз көрініп тұр. Енді шамалы ғана сынақ деп қабылдай қойыңыз. Жақсы ма? Анам жаңа енем қайтыс болған күнінде, жаңа мысалға, негізі өліп мәйіт шықпай жатып, үйді сыпырып жинамайды. Мен мысалға, мен әке шешемді сөйтіп тәрбиелегенде, мен соны қайнатам сыпырып жатып, мен айттым, мәйіт шықпай жатып сыпырмаңыз, болмайды, обал болады, мамаға обал болады деп. Сен аузың жап, сен сыпырғың келмейді, сен жалқаусың, сен жаңағыдай салақсың. Сондай біраз нелерді айтады. Соны енді ара қатынасымды қалай өзгертсем болады, күйеуімді қалай қайтарғансыз болады. Алтыным, сол ниетіңізден айналдық. Аппақ екен жүрегіңіздің барлығы. Біз бәрін жақсы түсіндік, өйткені мына тікелей эфир болса да экран арқылы сіздегі шын аппақ адал ниетіңіз бізге сезіліп тұр. Егер осы эфирді дәл қазір сіздің қайнапаларыңыз көріп отырған болса, нұр үстіне нұр болар еді, өйткені отбасын қайтарғысы келеді, ер азаматының сый құрметін қайтарғысы келеді екен. Не істейміз, көмектесейікші мына біздің замандасымызға, сапарласымызға. Ақыреттік досымыз. Жаннұр, иә, аты. Жанна ғой дейді. Жанна. Жаннаға шынды айтсам, қазір үйге барғасын дұғама қосқым келіп тұр, өйткені шын мен өте қиын жағдай. Бірақ мүмкін шынмен өзіңіз айтқандай сынағы осы жерден болып тұрған шығар. Осының артында өзі үшін бір қайырлы, бір керемет нәрсе күтіп тұрған шығар. Шын мәнінде оны Алла ғана біледі. Бірақ ана бір сөзі қатты ұнады. Оған анадай ауыр сөздер айтса да, мен қарым қатынасымды жақсартқым келеді деген үнінен ақ сезіліп тұр да. Ниетіне сай берсін деп тілейміз, енді дұғамызға қосамыз бұйырса. Сіз не дейсіз? Сабырлық тілеймін енді. Әр адам санасына берсін дейміз ғой. Бұл жерде енді кішкене ғана қазіргі сәтті айтып тұр, бірақ бұның ар жағында біраз сыйластықтарын жоғалтып алған болып тұр ғой. Осыған дейін апалар жаңағы өмірден озбай тұрып сыйластықтар, қарым-қатынастары суып кеткен болып тұр ғой. Сол сыйластықтың болмағандықтан осындай жағдайлар туындап отыр ол отбасыда. Бұл кісінің жүрегі иманға толы сияқты да, меніңше. Жаңа айтып жатырмыз ғой, алтыным, сол сыйлық жаңағы арадағы қарым-қатынасты жақсартады деп. Аз болсын, көп болсын, шын жүрегіңізбен жақсылап, бәлкі болса дәмді тамағыңызды әзірлеп, дастархан жайып, менен қателік кетті деп өзіңіз кішірек салып көріңізші. Содан кейін бір сыйлығыңызды әзірлеп көріңізде, Алла разылығы үшін деңіз, жандарыңызда періште жүретін ақиқат қой, оның да жүрегін жібітіп қоюы екі бәлкі мүмкін. Осы бір әдісті көріңіз, ол болмаса, бәрбірде Алла разылығы үшін отбасылық қарым-қатынасты нығайту мақсатында тек татулықта жүруді алдыңызға мақсат қойыңыз. Менің енді өзім күнсұлу ретінде айтып отырғаным не? Ағасы мен қарындасы ренжіскен жағдайда жеңгенің рөлі қаншалықты маңызды осы? Үлкен маңызы бар деп ойлаймын. Өйткені екі бауыр ғой енді ол. Оның арасы суып кетпеу керек. Сондықтан қайынсыңның кейбір жасыратын тұстары болса, ағасына жеткізбей, ол жақтан жасыру керек деп ойлаймын. Бауырдың арасы сумау керек. Менің айтарым осы. Әр отбасы да сосын әртүрлі ғой, жаңа қарындасы мен ағасының қарым-қатынасы. Мысалы, мен өз ағаммен басқаша да, ал менің жолдасым мен өзінің қарындасымен қарым-қатынасы басқаша. Олар өте жақын, үйде өздері екеуі ақ. Мен басында жаңағы тұрмыс құрғаннан кейін маған кішкене бір қиын болған сол нәрсе, өйткені мен үшін жаңағыдай болды, мен оның әйелімін, жаңағыдай ең жақын адам мен болу керек деген бір максимализм мен сондай бір ой болған. Ал шын мәнінде сосын тек жаңағы сабы оған қоса андай менде бірден андай жүктілік кезеңі басталып, жаңағы бір өзім басқаша өзімді өзім танымайтын бір кездер болып кетті. Сол үшін сондай бір қызық өзім
үшін қазір соны артқа айналдырып қарасам, өзім үшін бір таңғалатын жағдайлар болды. Мен айтпаған нәрселер сияқты болды. Сонда кезде, шынмен де жеңгенің маңызы, өте маңызы, рөлі маңызы сияқты, өйткені ол жаңағыдай олардың арасындағы бірінен қалыптасқан, сондай бір ерекше ешкімде қайталанбайтын бір байланыс бар да. Соны үзіп алмай, соны керісінше, бұзудың орнына керісінше соны жақсартып, өзіңнің пайдаңа да жасауға болады да, өйткені бәрібір жаңа қарындасымен әйел адам ретінде тіл табысуға болады, ал өзіңнің енді жан жарыңмен басқаша табысуға болады. Бізде телеграм жүйесіне бір сұрақ келген екен. Елдің бәрі сіздер сияқты әдемі сабырлы жеңге болса қанеке, мен де солай болғым келеді, қолымнан келмей жатыр. Қайын сіңілім ештеңе істемейді, көп ұйықтай береді дейді. Енеммен бірге қосылып бұйыра сөйлейді, құрмет көрсетпейді дейді. Кеуіп, тіксініп жүрет, не істейім, қанша шыдауым керек, шаршадым, жылайды алмайым дейді. Жамбылды. А? Не дейміз? Енді бұл жерде айтып, жаңағыдай, ененің де ролі көп қой. Мен ойлаймын, кезілген ене, келін келген екен, жеңге келген екен, қайынсыңды түсіндіру керек. Ол жеңге, оған сен сый құрметің көбірек болу керек. Бұл жаңадан осы отбасына келіп жатыр, сенің көмегің көбірек тию керек деп. Бұл жерде ененің де ролі көп болу керек деп. Жеңге мен қайынсың арасы жақсару үшін ене де үлесін қосу керек деп ойлаймын. Сол кісінің де тәрбиесіне көп нәрсе байланысты. Ол қызын қалай тәрбиеледі, соған да байланысты. Олрас. Шынмен анасы айтып, анасы нұсқап отыру керек сияқты бұл жағдайда. Жол көрсетіп отыру керек. Ананың даналығы. Жеңгеңе көмектес, жеңгеңе жана жинаса баласын қарай сал деген нәрселерді ене айтып отыру керек сияқты. Жалпы жеңгелерменен қайынсыңдер арасындағы сыйластық, құрмет деген ол ешқашан таусылмайтын тақырып. Жалпы эфиріміздің аяқталуына да санаулы минуттар қалған сияқты. Мұсылмандық жолда, және біз қазақ екенімізді ұмытпауымыз керек, ата жолы бар, ата дәстүр бар. Осының бәрін екі жаңағы бірге ұстанып, тізгінді бірдей ұстап, татулық пенен, отбасында жеңге деген кәдімгі жаңа айттық қой, сізде анамыз дүниеден озғаннан кейін жеңгемізді анам ретінде құрметтейтін болды деп, анамның орнында қалған деп. Дәл осындай жағдайға жету үшін не істемек керек? Ақыл кеңестеріңізбен тағы да бір мәрте бөлісіп қойсаңыздар. Негізі қай жағдайда болмасын, сөйлеу айту өте оңай ғой. Біз енді қазір айтып отырмыз. Аллаға шүкір жақсы отбасыларға келін болып түсіп отырмыз. Сол үшін бізге мүмкін жаңа сырттай бақыла сырттай айту оңайырақ шығар. Дегенмен жаңағыдай дінімізде айтылған көркем мінезді ұстанып, салт дәстүрімізде айтылған жаңағыдай үлкенге деген жолы үлкенге және жасы үлкенге деген құрметті ұстанып, және ең бір маңызды айтқым келетін нәрсе, әйел адамдар тек жаңағыдай тұрмыстық үйді жинау, ыдыс жуу дегенмен шектелмей, кішкене ой өрісін дамытып, білімін арттырып, қашанда ол білім деген керемет бір ғылыми нәрсе емес, салт дәстүр тұрғысынан болсын, психология тұрғысынан болсын, қашанда өзін дамытып, бір орында тұрмай, дамылдамай жүрсе, менің ойымша адам ой өрісі кеңген сайын, ашық болған сайын, ол жаңағыдай майда шүйде нәрселерге, кикілжіңдерге басын ауырта бермейді. Сол үшін адам өзі барынша өзін дамытып, кеңірек болуға тырысса, кез келген бағытта қарым қатынасты жақсы ұстануға болады. Өзіңіз? Енді қазіргі қоғамымыздағы үлкен тақырып болғаннан кейін эфирге шақырып, осы тақырыпты қозғап отыр деп ойлаймын. Қазір енді жастарымыздың тәрбиесі біреу батысқа қарап тәрбиеленіп жатыр, біреу шығысқа қарап тәрбиеленіп жатыр ғой. Сол біздің мынау бала кезіміздегі аналарымыздың миымызға құйып тәрбиелейтін тәрбиенің аздығынан деп ойлаймын осындай қиындатқан. Ертен қыз кетеді, қыздың өзінің жоны бар, келінің өзінің жолы бар дегенде бәрін сол тәлім тәрбиеге көбірек көңіл бөлу керек сияқтымыз. Баланы бесіктен тәрбиелеу керек деп, қыз ертен қонақ, қызды оң жаққа отырып, қызды жоғары қарай сыйлап, егер соны қыздарымызға сол бағытты дұрыс тәрбиелесек, қазіргі қоғамымызда осыны үлкен
проблема болып жатыр ғой былай айтқанда сол неміз азаяр бәрекелді ол үшін тәлім тәрбиеге үзбей үлесін қосып жатқан тәлім ТВ арнасын көріңіздер бәрекелді ағайынның ар намысысың шаңырақтың қорғанышысың Аллаға сансыз шүкір еттім, дәл өзіндей жеңгемнің болған үшін дейтін қайын сіңлердің жылы лебіздері көбірек-көбірек естіліп жатса дейміз қазақ даласында. Жақсылық болсын, қуаныш болсын, шаңырақта шаттық болсын, сәбидің өлдеген тәтті үні болсын. Аманшылық болсын, келесі эфирде жүздескенше. Бар болайық, аман болайық.